әуе компаниясына қарасты ұшақтың шассиінің тежегіші істемей, Астана әуежайына қонған кезде желі шығып кеткен төрт доңғалақтан көк түтін бұрқ ете қалған. Әуе кемесі Бангкоктан Елордаға бет түзеген еді. Ұшақ бортында 9 экипаж мүшесі мен 171 жолаушы болған. Сәтін салғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Компания өкілдері қазір оқыс оқиғаның мән-жайын анықтап жатыр.